берген бойына дарын берген, тілеп көтерген еркелігін, адам болсын деуменен тентегінің, әлдилеген тал бесікте жатқанында, құлағында үн естілген ертегінің, тәй-тәйлап басқаныңда төзімді болдың, мейірім мен қамқорлық сезімді бөлдің, аспандағы бұлттарды да сейілткен ана, ойындағы ерлік сезімді көрдім. Тағзым етіп бар адам басиетін, ана деген қадірменді қасиетім, әлемнің падишасы саналатын, бабалармен бірге кешкен қасіретің. Ана деген күннің шуақ нұры сынды, ана десе талай ақын жыры сынды, ана деген нәзіктігі бір бөлек, жанына жылу берген гүлі сынды. Салт санамен құрмет тұтқан бабаларым, анадан туған алып даналарым, ана деген сөздің өзі құдіретті, тіршіліктің таянышы аналарым. Қыздарда отырған осы жақында ғана бір осы көктем мерекесі деп бір өлең жазбен соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Қыздар ғажапсыңдар. Қыздар ғажап қыздарым, бал қыздары, талшыбықтай бұралғанда паң қыздар, күн нұрындай сәуле шашқан көрікті, төгілгендей әсем әуен ән қыздар. Қызды көрсем сезім келді, толқытар бойды санарман, сендер өмір гүлісіңдер, сүю үшін жаралған. Сендер өмір гүлісіңдер, сүю үшін жаралған. Ғажап қыздар жанға шуақ септіңдер, алшақтатты арамызды көп күндер. Жүректерге жан бітірген арулар, қарлығаштай қайта ұшып кеттіңдер. Жүректерін жігіттердің жаулаған, қылығымен мұз жүректі баураған, күлкілерін күн нұрындай арбаған. Қызды көрсем сүйіп қалам, қылығымен ойға қуат сыйлаған. Қызды көрсем сезім келтіп, толқытар бойды санарман. Сендер өмір гүлісіңдер, сүю үшін жаралған. Сендер өмір гүлісіңдер, сүю үшін жаралған.